Ақпанның 23-ге арналған жұлдыз жорамал. Тоқты. Қаржы жағынан алып қарайтын болсақ, күн сәтті. Сізге сіз күткеннен де үлкен суммадағы қаржы түсуі мүмкін. Бұл ақшаларды жұмсауға асықпаңыз. Алдағы уақытта маңызды және қызықты шаруаларға қаржы керек болуы мүмкін. Іскерлік қарым-қатынас барысында барынша мұқият болыңыз. Бұл күні сізге уәдені үйіп төгіп беретін адамдар алдағы уақытта сөзінде тұра бермеуі мүмкін екенін естен шығармаңыз. Ал жеке өміріңізде жақсы өзгерістердің лебі байқалады. Басы бос тоқтылар бұл күні өз адамын жолықтырып, жаңа қызықты романтикалық қарым-қатынасты бастауы ықтимал. Торпақ. Бүгінгі күні үйреншікті жұмысыңызға басқаша көзбен қарап, алдағы уақытта мақсатыңызға жету үшін қалай әрекет ететініңізді пысықтап алғаныңыз жөн. Көптеген торпақтар айналасындағыларды өздерінің ерекше шешімдерімен таңғалдыратын болады. Сізді лайық бағаламаған адамдар қателескенін түсінеді. Сізге ұмытылмас сәттер сыйлайтын жаңа романтикалық қарым-қатынастың басталуы да ғажап емес. Бұл ретте өзіңіздің интуицияңызға барынша құлақ асып көріңіз. Оның арқасында қалай дұрыс қадам жасау керектігін түсінетін боласыз. Егіздер түрлі шаруаларды атқаруға қолайлы әрі өнімді де қызықты күн. Сіздің жаңа жоспарларыңыздың пайда болуына себепкер болатын пайдалы адамдармен танысатын мүмкіндік туады. Бұл күні қаржы жағынан да жолыңыз болмақ. Жаңа келісім шарттар жасасумен үлкен қаржының түсуі де әбден мүмкін. Күннің соңына қарай көңіл күйіңіздің түсіп кетуі де ықтимал. Бұл уақытта сізге сын айтып, көңіл күйіңізді түсіретін адамдардан бойыңызды аулақ ұстауға тырысыңыз. Сонымен қатар, соңғы уақытта болған сәтсіздіктерді де еске алмауға тырысқаныңыз жөн. Тек жақсы нәрселерді ойлап, өзіңізге ұнайтын нәрселермен айналысыңыз. Шаян, күн күтпеген нәрселерге толы болмақ. Өміріңізде таңғаларлық оқиғалар орын алып, өз өміріңізге өзгеріс енгізуіңіз мүмкін. Бұл күні жылдам әрекет ету керек. Жоспарларыңызды аяқ асты өзгертіп, қазіргі болып жатқан оқиғалардың толқынына жылдам ілесу керек болады. Басында бұл қиынға соққанымен, кейін сіз бұл өзгерістерден ләззат алатын боласыз. Кешкі уақыт романтикалық кездесулер мен достармен көңіл көтеруге де ыңғайлы. Көптеген шаяндар кешкі уақытын жаңа достармен өткізуі мүмкін. Арыстан, сәтті және аса өнімді күн. Бұл күн жаңа серіктестер іздеуге де, өзіңіз жалғыз әрекет етуге де қолайлы. Есіңізде болсын, бүгінгі күні барлық жасап жатқан нәрселеріңіз үлкені мен кішісі де жұрттың назарында болатын болады. Бұл күні өз жоспарларыңыз бен құпияларыңызды ешкіммен бөліспеңіз. Күннің екінші жартысы достарыңызбен уақытты өткізуге аса қолайлы болмақ. Бұл уақытта сізге жағымды әсер қалдыратын аяқ астынан қонақ келіп қуантуы ықтимал. Сонымен қатар, бұл күні тосын сыйдың да болуы ғажап емес. Бикеш, басқалары жеңіліске ұшырауы мүмкін нәрселерде, сіз барлық детальдарға аса мұқият бола алсаңыз және еш нәрсені назарыңыздан тыс қалдырмасаңыз, сіз жақсы нәтижелерге қол жеткізе аласыз. Сіз бұл күні көптеген адамдарға жақсы әсер қалдыра аласыз. Осының арқасында сіз жаңа достарыңыздың санын көбейте аласыз. Бұл күні бикештерге сауда-саттық жасауға кеңес бермейміз. Себебі бикештер осы күні ақшаны судай шашуы мүмкін. Сонымен қатар, бұл күні сізді өзінің ісіне тарту үшін сияқылар мен тағы да басқа нәрсені уәде ететін адамдардан бойыңызды аулақ ұстауға тырысыңыз. Таразы. Бұл күні уайым мен алаңдаушылықтар көп болмақ. Бұл жайттар сізге осы күні дұрыс шешім қабылдап, болып жатқан нәрселерді дұрыс бағалауға кедергі болуы мүмкін. Сіз өзіңіз сенетін адамның не ойлайтынына барынша құлақ асыңыз. Егер
сіз жақындарыңызға өзіңізді алаңдатып жүрген нәрселерді іште сақтамай, олармен бөлісер болсаңыз, олардың қолдауына ие боласыз. Күннің екінші жартысы сіздерді қызықты сәйкестіктер мен тосын сыйлар қуантпақ. Бұл уақытта жеке өміріңізде жақсы өзгерістерде орын алуы мүмкін. Кейбір таразылар өздері сағынып жүрген адаммен кездесіп қалуы да ықтимал. Сарышаян. Бұл күн ерекше және қызықты оқиғаларға толы. Сіз жаңа нәрселерді байқап көруге әбден дайынсыз. Өз бетіңізше шешім қабылдап, өз қорқынышыңыз бен тәуекелге қарамастан батыл қадам жасауға бел буасыз. Бұның барлығы дегеніңізге жетуге мүмкіндік бермек. Кейбір сарышаяндардың жолы болады. Басқалары жеңіліс тапқан жерлерде көптеген сарышаяндар табандылығының арқасында жетістікке жетеді. Аяқ асты кездесулер мен жаңа танысулар орын алуы мүмкін. Сіз өзіңізбен араласқан адамдардан жаңа нәрселер үйрене аласыз. Басы бос сарышаяндар ерекше адамдармен танысып, ерекше қызықты романтикалық қарым-қатынасты бастауы мүмкін. Мерген қарапайым күн емес. Сізді уайымға салатын жағымсыз хабар, немесе сізге ұнамайтын оқиғалар бүгінгі күні орын алуы ықтимал. Сізге жоспарланған кездесулер мен жоспарларыңыздың барлығын аяқ асты өзгертуге тура келуі мүмкін. Бұл күні өзіңіз көптен күткен адамдармен де жолығып қалуыңыз әбден ықтимал. Өткен уақытта жіберген қателіктеріңізді түзетуге мүмкіндік те болады. Жақын адамдарыңызбен әңгімелесу барысында барынша төзімді, әрі ұстамды бола біліңіз. Жағымсыз тақырыптарды қозғамауға тырысыңыз. Бұл күні ешкімге сын айтпай, тіпті кеңес бермегеніңіз де жөн. Тау ешкі, жаңа бастамалар үшін қолайлы күн. Өзіңізге бойыңыздағы қабілеттерді көрсетуге мүмкіндік беретін болашағы бар жобаны қолға алуға болады. Сонымен қатар, бұл күні ойы мен жоспарлары сізбен бір жерден шығатын адамдармен араласуға жақсы мүмкіндіктер бар. Бұл күні тауешкілер білімін ұштап, жаңа нәрселерді үйренуді қолға алады. Тауешкілерге бұл күні ақпараттарға келгенде барынша мұқият болуға кеңес береміз. Мұқияттылық танытсаңыз, қателіктерден аулақ боласыз. Кешкі уақытыңызды өзіңізге арнаңыз. Бұл күні өзіңізге қажетті заттар сатып алуға да болады. Су құйғыш. Таңғы уақытта шиеленіскен оқиғалар мен сөзге келіспеушіліктер, сөз таластар орын алуы ықтимал. Уақыт өте келе жағдай жақсарнаға бұрылады. Бастысы еңсеңізді төмен түсірмей, оптимистік көңіл-күйді сақтай біліңіз. Күннің екінші жартысында адамдармен ортақ тіл таба білу жеңіл болмақ. Бұл уақытта қызықты идеяларыңыз бен көңіліңізді көтеретін оқиғалар орын алады. Осы уақытта романтикалық қарым-қатынастың да басталуы және естен кетпестей уақыт өткізуіңіз ғажап емес. Көптеген су құйғыштар ұзақ күткен жылы сөздерді естейтін болады. Балықтар, не болса да уайымдамаңыз. Бүгінгі болатын көптеген оқиғалар сіз үшін маңызды және аса күрделі болып көрінуі мүмкін. Кейіннен оның барлығы ұмытылып та кетеді. Егер қандай да бір қателіктерге бой алдырып жатсаңыз, оны түзететін мүмкіндіктің болатынын ұмытпаңыз. Кейбір балықтарға қызықты ұсыныстар түсуі мүмкін. Бағыңызға орай, бұл ұсыныстарды қабылдамас бұрын жақсылап ойлануыңызға уақытыңыз бар. Қарым-қатынас жағына келер болсақ, бұл күн аса қарапайым емес. Адамдардың сізді ашуландыруына бой алдырмай, жанжалдардан бойыңызды аулақ ұстағаныңыз жөн. Кешкі уақытта балықтарға жақсылап тынығып, ойын жинақтауға кеңес береміз. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.